Қазандық үздіксіз жұмыс істейді. Ақтас кентінің 18 көпқабатты үйінде нашар жылыту туралы сюжеттен кейін шенеуніктер жауап берді. Олар жеке кәсіпкердің сенімгерлік басқаруындағы нөмірі 18-ші қазандықтың жұмысын тағы бір рет тексерді. Еске сала кетсек, тұрғындар екі айдан бері сапалы жылу жоқ деп арнамызға шағымданған болатын. Мұндай шағымдар Ақтас бағынатын Саран әкімдігіне бірнеше рет келіп түсті. Қазандыққа Ақтас кентінің әкімі, Саран әкімінің орынбасары және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, Саран жолаушылар көлігі мен автожолдарының өкілдері барды. 29 қарашада Қазандық штаттық режимде жұмыс істеді. Үзіліссіз комиссия есеп берді. Жеткізу температурасы 56 градус, кері 45 градус болды. Бұл белгіленген температура режимінен асып түсті. Үш қазандық жұмыс істейді. Біреу резервте, отын қоры бар. Жертілі үй-жайын тексеру кезінде жылуы үйлерге толық көлемде жеткізілген анықталды. Тұрғындарға жылу мен жабдықтаудың ішкі жүйелерін тексеруді тапсырдық.